Жалпы біз енді биыл 6-шы мәрте жеңіп отырмыз Қазақстан барысын. Бұл енді үлкен спорттық жоба деп айтуға да болады, бірақ та одан бөлек мен ойлаймын, ол патриоттық бір үлкен жоба, өйткені біз бәріміз, мысалға, тарихтан білеміз бабаларымызды, Қабанбай, Наурызбай, қаншама жерді сақтап қалған деген сияқты, білектің күшімен, найзаның күшімен. Бірақ та олардың бейнесін де білмейміз, қандай болғанын. Осы біздің барыстарымызға қарап, бейбіт болсын, ұлан болсын, мұхит болсын. Міне, біздің батырларымыз осындай болды деп айталамыз. Және қазақ күресі деген ол біздің өзіміздің ойлап шығарған енді спорт түрі емес қой. Баяғыдан, атам заманнан келе жатқан. Сондықтан біз жаңғырттық. Және бұрындары, мысалға, осыдан 5-6 жыл бұрын өзіміздің күресіміз тек қана жай декоративтік спорт түрі ғана болса, қазір уже кәдімгі бір салмағын күшіне кірген бір спорт түрі болды. Мысалға, 2010 жылы осы күреспен шамамен 30 мың қадам айналысса, қазіргі таңда 130 мыңнан асып кетті. Және ол қол жетімді спорт түрі. Бұл гольф емес, бұл хоккей емес. Мысалы, хоккеймен шұғылдану үшін тек қана спорттық киімнің бағасы 250 мың теңге. А бізде бір күртеше көп болса бір 10 мың теңгенің аржақ бер жағында. Сондықтан қол жетімді дегеніміз сол. Сол кішкентай ауылда болсын, оған үлкен спортзал керек емес, бассейн керек емес деген сияқты. Және әлеуметтік лифт дейміз, әлеуметтік лифт дегеніміз ол, мысалға, сол ауылдан шыққан, егер күші болса, күшіне сенсе, ертең Қазақстан барысы да болып атанады. Қаншама ақша өзінің еншісіне алып алады, жеңіп алады деген сияқты. Міне, мұхит болсын, әлгі жаңа айтқан бейбіт болсын, олар да ауылдан шыққан қарапайым балалар. Жағдайлары қазір жаман емес. Соларға қарап, мысалға, басқа ауылда жүрген кішкентай балалар да еліктейді. Мен ойлаймын, мүмкін біраз жастарды біз жаман жолдан осы жақсы жолға бет бұрдық деп ойлаймын. Осы күрестің арқасында.